Өзге де тақырыптарға ойыссақ, бейл қоғам қайраткері ұлағатты ұста Зара Қожахметованың дүниеге келгеніне 81 жыл. Тәуелсіздік алған ұста ұлт үшін аянбай еңбек еткен ұстазға бүгін мемориалдық тақта орнатылды. Өзі өмір бойы еңбек еткен Абай атындағы дарынды балаларға арналған нөмірі 10-шы мектеп гимназиясында өткен шараға ұрпақтары мен шәкірттері, зиялы қауым өкілдері қатысып, жылы естеліктерімен бөлісті. Ешқандай мұғалім ұстаз бола алмайды, егер ол баланы жақсы көрмесе. Сондықтан да әр мұғалімнің міндеті балаға деген жүрегінің жұмағы. Ұлағатты ұстаз қоғам қайраткері Зара Қабдешқызы 1940 жылы 12 қазанда Павлодар қаласында дүниеге келген. Қазақ қыздар педагогикалық институтын тәмамдаған соң номер 10 қазақ орта мектебінде табан аудармай 30 жыл ұстаздық еткен. Педагогикадағы еңбек үшін Қазақ ССР ағартушысының үздік атағына ие болды. Зара Қабдешқызы ұстаздықтан бөлек қоғам ісіне де белсене араласты. Тәуелсіздік алған жылдары алғаш рет мұсылман әйелдер лигасын құрып, ұлттық тәрбиені насихаттады. Нұраны әлемі қоғамдық қорының негізін қалап, бүгінге табыстады. Бүгінде ол қоғамның жұмысын шәкірті Бақыт Жамал Шаханқызы жалғастыруда. Біз ешқашан да ол кісіні ұмыта алмаймыз. Ол кісі ұмытқызбайды да, себебі ол кісінің тастап кеткен жолы, ол кісінің ізгі дара жолында біз әрқартай өзіміздің жолымызды салып жатырмыз. Әйелдер қоғамының бірінші анасы осы Зара Қабдешқызы. Зара Қабдешқызы саналы ғұмырында үлгілі ана болу отырып, жеті немере бір шөбірі сүйген өмір бойғы ағартушылық еңбек үшін мемориалды тақта орнатылып жатқанына ұрпақтарда қуаныш дегендігін айтады. Анамыз үлкен бір дәрежеге жеткен адам. Оны біз өзіміз семья ретінде білеміз, оны кішкентай кезінде жақсы тәрбие алып, сондай бәрін білеміз оны. Бірақ осы халық бәрін осында идеяны беріп, сондай бір басқарып атқандан соғанда өте ризамыз. Сол кісінің артынан рахметін білдіреміз. Зара Қабдешқызы жайлы естеліктер аз айтылмақ емес. Асыл ана, қоғам қайраткері жайында ардагер журналист Ғалия Құсайынқызы ұлтын ұлықтаған Асыл ана кітабын жарыққа шығарған. Бүгін ол өзінің еңбегінің нәтижесін көріп отыр. Сонау Астанадан, Алматыдан оның балалары мен немерелері келіп, мына мектептің оқушылары көріп, осындай ұлағатты ұстаздың жасаған еңбегін түйіндеп, ертең не бізде осындай елімізге, халқымызға адал еңбек етсек деп талпынады деп ойлаймын. Шара барысында шәкірттері жылы естеліктермен бөлісті. Зара Қожахметова атындағы дәстүрлі облыстық география пәні олимпиадасының жеңімпаздары да марапатталды. Жанасыл Серікбол, Дәулет Қошқарбаев, Ертіс ақпарат.